Зияткерлік меншігі заңмен қорғалуы керек. Ақтөбе облысының әділет департаменті мен прокуратурасы және қаржы полициясы кәсіпкерлерді ынтымақтастыққа шақырып, арнайы меморандумға қол қойды. Мақсат зияткерлік меншік саласындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу. Радаға келісім бойынша сауда орындарының қожайындары өз аумағында заңсыз өнімдердің сатылмауын қадағалайды. Контрафактілік тауарлар анықталған жағдайда тиісті органдарға хабар берулері керек. Меморандум мерзімі бір жылға созылады. Осы уақыт ішінде тараптар бірігіп, ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізіп, саудагерлерге түрлі кеңестер береді. Зияткерлік меншік құқығын өрескел бұзғандар қылмыстық іске тартылып, 1,5 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал әкімшілік жауапкершілікке тартылғандар 150 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Жыл басынан бері 40 адам әкімшілік, 20 адам құқықтық жауапқа тартылған. Әрине, бұның жауапкершілігі бар. Қылмыстық және әкімшілік. Мақсат жоқ. Барлығын айыппұл салып, қылмыстық жауапкершілікке тарту. Мақсат кәсіпкерлерді қолдау. Қай жағынан кеңес беріп, кәсіпкерлерді қолдау. Чаще всего в городе Актобе используется реализация, то есть контрафактный продукт. Көбіне қалада саудаға шығарылатын контрафактілік өнімдерге бейне және дыбыс таспалары жатады. Сонымен бірге тауар белгілерін заңсыз пайдалану деректері тіркеледі. Осыған орай құқық бұзушылықтың алдын алу үшін тексеру және анықтау жұмыстары үздіксіз жүргізілетін болады.